1-ші желтоқсан Қазақстан Республикасы тұңғыш президент күні. Осы мерекеге орай қазақ эстрадасының орындаушылары патриоттық туындыларын халыққа ұсынуда. Мереке қарсаңында Рауза Аман есімді әнші жаңа әннің тұсауын кесті. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа арналған жаңа толғау жарыққа шықты. Бұл туралы әнші Рауза Аман сүйінші сұраған еді. Алашта алаш алаша, бекке самға барасың. Әртүрлі тақырыпта ән шырқайтын Рауза Аман еліміздегі әр мерекеге орай әншінің ән қоржынында бір тың туынды болу керек деген пікірде. Біз қой әр әншінің өзінің әр жанрда өлеңдері, әр мерейтойға өлеңдері болу керек деп ойлаймын. Енді біздің елбасымыз осындай керемет сөздермен, керемет мадақпен көп нәрсеге ол кісі лайықты деп ойлаймын. Әнші Рауза ханым алдағы уақытта бұл әнге сапалы да мазмұнды бейнебаян түсіруді жоспарлап та қойыпты. Жақында бейнебаян түсірейік деп жатырық осы әнге. Бұрынғы ежелдегі біздің қазақ халқымыз қандай тұрмыста болды, сол тұрмысты көрсетіп кетсек, бірге отырып өзіміз ақылдастық, сол ежелгі біздің салт-дәстүріміз, тұрмысымызды бірінші көрсетеміз да, содан кейін ары қарай енді қалай десем болады екен, қазіргі кезге дейін қандай нәтижелер, қаншама еңбек болды, соның бәрін көрсету біздің мақсатымыз. Сондай-ақ эстрада жұлдыздары аталмыш мерекемен барша халықты құттықтап, егеменді елімізге баянды ғұмыр тіледі. Құрметті ағайын, 1-ші желтоқсан тұңғыш президент күні баршамызға құтты болсын. Еліміз аман тыныш болып, Алла Тағала елімізге абырой берсін, береке берсін. Алла Тағала не берсе де қайырмен беріп, еліміздің мәртебесі әрқашан биік бола берсін. Мереке бәрімізге де құтты болсын. Ең басы аспанымыз ашық болсын. Еліміз мәңгілік болсын. Іргеміз аман болсын. Мереке құтты болсын. Әрбір мемлекеттің тарихында әрқашанда тұлға болған. Ол, мысалы, Великобритания мемлекеті ерекше бір дамыған кезеңін алтын ғасыр деп Елизавета императорын мысалы көрсеткен, Ресейде Петр I сол секілді біздің еліміздің тағдырында ерекше рөл атқарып отырған ол біздің елбасымыз, президентіміз. Сондықтан президент арналған күн құтты болсын. Біз де өз кезегімізде елімізге амандық, әр шаңыраққа шуақты шаттық тілейміз. Арай Жұмашқызы, Темірбек Нұғманов, Headliner.